Ресейде санкция салдарынан автомобиль өндірісі тоқтады. 20-ға жуық кәсіпорында жұмысшылар ұзақ мерзімді ақысыз демалысқа жіберілген. Бізбен Мәскеудегі тілшіміз Индира Бегайдар тікелей байланысқа шығып тұр. Индира, бұл жағдайдан жалпы қанша адам жұмыссыз қалуы мүмкін? Рахмет, ағарке. Шамамен 300 мыңға жуық адам екі қолға бір күрек таппай қалуы мүмкін, өйткені қазір кәсіпорындар жұмыс істемей тұр. Қажетті автобөлшектердің 60% шетелден импортталатын. Сұранысқа ие автобөлшектердің құны бірнеше өскен. Мәселен, алдыңғы әйнектің бағасы тіпті 500 мың 1 миллион рубльдің тұрақсыздығы және логистикалық күрделенуі осындай жағдайға әкеп соқты. Запчастями стали проблемы. Көлікке арналған бөлшектерді іздеумен күніміз өтеді. Бұрын Еуропадан бөлшектерді алып келетінбіз. Енді қазір ондай мүмкіндік жоқ. Қазір арзандарын аламыз Қытайдан. Бірақ ол сәйкес келмейді. Өмір сүру қиындады. Бәрі қымбаттап жатыр. Қазір автосалондарда көлік жоқ. Қостерден қысқан қымбатшылық тағы бар. Сондықтан автонесиелеу бағдарламасы да тоқтатылды. Ал мамандар бұл мәселені түбегейлі шешу үшін бірнеше жыл кететінін мәлімдеді. Ағырке, мендегі бар ақпарат осы, сөз өзіңізде. Рахмет, Индира, алдағы сағатта толық ақпарат күтеміз.